жеңіл желпі қиянқылық әрекет жасағандарға сотталған деген атақ тағылмайды еліміздің жаңа қылмыстық кодексіне сәйкес сосында ереже енгізілді бұл туралы парламент мәжілісінің депутаты нұрлан әбдіров мәлімдеді оның айтуынша теріс қылыққа барғандар ең көбі бес жүз айлық есептік көрсеткіш есебінде айыппұл төлейді немесе тұтқындау жазасы қолданылады жаңа құжатта айыппұлдар саны ұлғайтылды себебі қазіргі таңда елде абақтыға қамалған азаматтар қатарын азайту мәселесі туындап отыр сонымен қатар соттық істерді қарау мерзімі қысқарады қылмыстық теріс қылықтың бір заңдылық нәтижесінің бірі ә, сотталғандық атақты бермейді оны істеген адам жазасын өтейді бірақ оның артында сотталған деген атақ қалмайды ә, бұл ең үлкен айырмашылығы мынау қылмыс істеген қылмыскерге қарағанда өйткені қылмыс істеген адам қылмыс істегеннен кейін оның сотталғандық атағы қала береді көптеген құқықтарынан ол айырылып отырады бірсыпыра уақыт і ол енді істеген қылмысының ауырлығына байланысты ал енді бұл жерде ондай шектеу болмайды